Жалғастырамыз, қалада спортпен шұғылданатын азаматтардың саны артуда. Бұл туралы Аманат партиясының аймақтық қоғамдық кеңесінің кезекті отырысында айтылды. Дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Ермек Дәрменов баяндамасында спорттық ойындарды дамыту үшін түрлі шараларды жүзеге асыру жолға қойылғанын айтты. Мәселен, барлық шағын аудандарда спорттық секциялар ашылмақ, сондай-ақ Металлург стадионы қайта құрылмақ. Бұдан бөлек, биылдан өзінде 300-ден астам жарыстар өткізіліп, 45 мың адамды қамту жоспарланып отыр. Бұл дегеніміз бұқаралық спорт дамытып, жастарға үлкен жол ашу, дейді мамандар. Сонымен қатар жиында балаларды тегін үйірмемен қамту жайы да сөз болды. Мекеме түрлі заңбұзушылықтардың орын алғанын жасырмады. Өскеменде жатыватқан туысқандарына звондайды, маған индерін, баланы индерін берші, үйтші-бүйтші дейді да. Жалпы бұл Қазақстанның ситуациясы. Баланы санын толтырып қой? Yeah, баланы санын толтырады да. Яғни сол баласы, өзі бала өзі Өскеменде тұрады, бірақ бұл Таразда тіркеліп тұрады. Ол мүмкін емес та, ол жақтан жаттығу жұмыс жасауында. Сол секілді осындай инциденттер өз көп болды. Сол себептен бұл бағдарлама 9-шы мартта тоқтатылып, қазір доработкаға жіберілді. Оның ішінде қазір білім саласында білесіздер, НОБУДА деген бағдарлама бар. Сол арт спорт еду кезде интегрировать етіп, енді қазір сол интеграцияға уже қазір